Елдегі мектептердің әрбір сыныбында Wi-Fi болады. Үкімет отырысында білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев осылай деп мәлімдеді. Биыл қыркүйекте барлық білім ордасы сымсыз интернетпен қамтылады. Бүгінде 7000 мектепте ғаламтор қол жетімді, бірақ оның тек 2000-ында ғана интернет жылдамдығы жоғары. Сондай-ақ Сағадиев білім саласындағы ақпараттық жүйелердің жайына тоқталды. Оның айтуынша, қазір 73 ақпараттық жүйе болса, оның барлығы деректерді 4 негізгі платформаға таратады. Біріншісі ұлттық білім беру деректер базасы, екіншісі электронды күнделік, үшіншісі бұлтты бухгалтерия. Яғни білім беру нысандарын бір орталықтандыратын бухгалтерия жасалады. Төртіншісі жоғары білімді басқарудың бірыңғай жүйесі. Жаңашылдық ойдағыдай жүзеге асса, бұл салада серпін боларына министр сенімді. Все они будут передавать данные. Осы төрт платформа бір-бірімен және өзге де мемлекеттік органдармен ақпарат алмасуға саланы толықтай автоматтандыруға мүмкіндік береді. Біз әрбір оқушының бағасын мұғалімнің сабаққа қатысты жоспарын көре аламыз. Оны министрліктен бастап, әкімдік облыстық білім басқармасы ата-аналар бақылап отырады. Шыны керек электронды күнделік төңірегінде ел пікірі екіұдай. Жаңашылдықта жақтаушылар мен қатар даттаушылар да бар. Ал үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев білім министріне қоғам пікірімен санасуды тапсырды. Неоднозначная реакция со стороны общественности. Қоғам тарапынан көзқарас әртүрлі. Неге олай екенін түсіну керек. Егер бәрің ыңғайлы болса, қоғам не үшін қызу талқылап жатыр? Оқушы, мұғалім, ата-аналардың көңілінен шықпайтын тұстары болуы мүмкін. Бүгінгі ұсынылып отырған жобалардың бәрі алдымен талқыға түсу қажет.